Бүгін 21 март күні Халықара Даун синдромлы кішілер күні белгілеп өтіле. Шығарылышыбызны да нәқ шыларға бағышларға болдық. Эфирда таяуының нұқтасы тапшыруы. Есенімсіз. Хайлы кеш, мұхтарам қонақлар. Алда яңғыраған фикірге қарашығызны темелер ұшыда жеткере аласыз. Яшілге басып келішуігізні, қызылға басып келішмеуігізні, ақ бейтарафлық нейтралитет белгісі. 21 март уақыты юқағына сайланмаған символик рәуіште олар әлігі патология негізін көрсете екен. Трисами март 3-ші ой, хам 21 хромосома, шуңа 21 март күні. Шылпан ханым, еңілік сізден башлығы әлі, нәрсесің ол Даун синдромы, хам оның түп сәбәпләрі оның барлыққа келуінің? Синдром Даун ол генетик ауру. Әзгіне тарихқа көз салсақ, 1882 жылда оғы енді Англия табибы Джордж Даун. Бұл синдромға иқтибар етті. Лекен 100 жыл өткешкіні аның генетик ауру екені исбатланы. Хәм міне шушы табиб құрметіне ол біздің күнге қатлы синдром Дауны деп келіп жетті. Синдром Дауны айтып өткенше 21-ші хромосомалар 21-ші парында 3-ші хромосома барлыққа келуі. Мұның себебін бүгінгі күнде бір кішіде айта алмай. Әліге қадар? Әліге қадар, әйе, белгісіз. Әлбәтті әйтірге бұлабыне, қатын қызар 35 ештен ортқа, жүміне ол риск деп әйті біз енді біз. Бірәрін ауыру мүмкін, мүне бір кішіде бізге әйті алмай. Мүне шушындай себеб бар, мүне сізде синдром Дауны бұлырға мүмкін деп. Әмі шушы сөзлерігізге, сіздің әлі негізләмелер, негізлер юқ, шулай ма? Түгі баланың тұшқы қияфеттігіне түгіл. Мұнда барлық бізнің органлардағын задейсің деп әйті әбізінде. Шулайық үрек ауырылар, өпке ауырылар, ұшқазаны ішек ауырылары. Бұлар барысы дағын синдром Дауны уақытында қызғанышқа қоршы нашар бұла. Рәмзе ханым, біз енді теориядан практикаға көшек шылай бет, реал тұрмышқа көшек. Мені бірінші мәртебе ішіткеш, сіздің де хислер кешірдігіз, хәм, әнші қабыл еттігіз. Хәр бір ата-ана өзінің баласын сау сәлемет дүнияға кетіруін тілей. Ләкен қызғанышқа қаршы деп әйтейм, ләкен мен мұны бүгінгі күнді Аллахы тәғләрінің рәхмәті деп қабыл етерейм. Шынки қәр бір бала өз бәқіті білән туа. 95-ші елді Ләйсәнімні 4-ші бала айтып алып қайттық. Біз енді бар ата-аналар кібік, ол вақытта информация ек бірнені, интернет шілттерлерінде бір әйбір білмей біз, врашлар бір нәсі сүйләмей, мен шушында ақты узилар ек. Шындай көрмешігіне, білмешігіне шайты бапатқан бала. Біз аны яратып қабыл еттік бірінші күнден, шынки баланы әтеріп, біздің бір кім врашдаған бұшлап қалдырыңыз. Біздің фотоларыны қазір Тошлап қалдырығыз деген кіші болмады, рәхмет. Лекен біз енді ұнайда шол диагнозын қойғаннан соңында бірне қадар вақыт шоқ қалында ешедік. Шынки мен өзімді күшілерден ешетіп бұл синдромның стереотипі бірін ешедім. Бұлар бір нәсе бұлдыр алмайлар. Тұрмышта бір нәсеге де үшілі алатыған бағалар түгіл. Мені бейім Ләйсән премьерінде Ләйсәнні врашылар әйтті, үйрі алмай деділер. Бұршылмағыз 2 елді өліп тәк етірелі ол, бұршылмағыз үйқылаған келешкіне өліп кетеді деділер емі. Лекен біз мұна бұл шушы негативларыны мен сүйләмейм. Бұл бізге әтергеш берді ешерге. Көпімі әтті әніге үрнек кіші шулай бет. Әлбәтті түшінкілікке берілерге бұл әхәм, түшінкілікке бірінші уақытта берілі де ол нормал реакциядыр шулай бет. Әмі оннан сұң өзі-өзіңі құлға алып, нәрселердір шли башларға, нәрселер шли башладығысың оннан сұң? Біз енді боланы бөтен қызларым кібік, менім екі ұлы қызым да бар. Сол сәлемет болаға қорап. Құраған кібік, ойырып, ешемедік, оны гараттық. Бұтәніне нендей иқтибарлы болсақ, кішкені Ләйсәні бізге де шынды иқтибарлы. Ол біздің үшін сүйген бала, яратқан жемірші біз болды. Біз бір нәседе ол бала мұқтаж өсмәді. Біз сила любведе біздің яратуы, біздің күші шушы ауырлықларыны кешіп шығарға ердем етті. Кішілер ол вақытта Даун синдромға 95-ші иылларда кішілер шиге қырыйында бармақларыны бұрдылар, бек көп. Лекен бұл бұру шеттен қорағанда бек қызықлы көрініш екен. Шынки қар кіші өзіне шегеден бармақ бұрғанда, өзінің башында бұра. Міне бұл, нені оңна бітірмейлер.
Бұл синдром дегенде бізді дауны деген сөз бұршы. Бұршыды, әлігірек шында негатив қорашыларға мен бек ашулы етіп қарайдым. Хазір мен негативні көрмейм, мен кішіде яқшылық қына көрем. Чынки яқшы кішілер бүгінгі күнді дәмірі шушы бізге ердем еттілер ешерге күш табырға. Біз шушы ері алмай лейсен, ері алмай өлешек деген нені қабыл еттік, шынки барсы да Аллах тағаля қолында. Әгер әтеяне өзінің баласына тиешілі тәрбиесін берсе, яратуын берсе, бала ешеттік бүгінгі күнде бек зұр оңышларға еріштік. Өзі біздің ұшанышы біз арқасында. Екіншіден, хүкіметіні ғайыплерге ярамай. Шынки хүкімет ол, міне отана бар шынды зарланушылар, міне менің балам шынды, міне тошларға құшқанар, енді ішіліп тошламақ, нешік баланы тошлап бұла. Мен оның үшін она бұлырға керек түгілдір деп аңлайым мен. Она бұлғаш ол, баласын үстерегі тәрбиелерге, бұл біздің обязанность, бұл біздің ішіміз түп вазифамыз она кіші бұлара. Рамзия ханым, сіз шыннан да шоқ қатқыш өрнек кіші. Міне, Гүлнәр, сізде көп ме шындай кішілер келіп ата-аналарға үйретуші болса да кішілер бар ма? Ғумет бүгін күнде андай практика қолланыла ма? Әлі сіз көбірек балалар білесіз ма? Йоқ, бар, көп балалар алар. Біріншіден енді біздің центрінің үш башылана поликлиникалар білен. Бала тудыры ертілар білен. Шынке алар білмелер, көбісінде информация йоқ. Біздің центр енді семинарлар әзірлей көп, әтиянелер білен көрішіп, информацияларын берелер. Гүлназ, бұл бетінде сізге әлігі диагнозын ешітіп, қабыл етіп келген кішілер шулай бет. Сұлтания ханымына қабыл еткенше отаналар бүтін кішілемді әремзе апа кібік қабыл етмей бет әлі. Мәміне нешік оларға максималь рәуіште әміне шушы процесіні жеңілләштірге керек. Я болмаса, ненде ердем бар бүгінгі күнде отаналарға? Біліне. Ну, қайбір ұшырақлар бар, кемшіліклер білмеушілерді. Келелер алар, олайынды алар бауларын қабыл еткен бұла. Бүтін әне менға қалса өз баласын нешік бар шылай қабыл еті. Мұнда енді біздің Рамзия ханым дұрсыңын еткенде психологта, психиатрда болып, шылырға мүмкенлігі бар. Шақат қыш кіші, мұнды кішілерге пұптан әртіп сәл әзек үзек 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 үз
керек, баланы ол бит инде бир урунда гана тырмай, аны кабул итеп эшли башларга керек. Проблемадан кутулган кебек бит, алар бит балалар йортларында да, тудуруу йортларында да калдырып кетелер бит. Мына карагыз эле, Downside Up хайрия фонду маалыматтарына караганда, Россияда жыл сайын якынча 2500 бала Даун синдромы менен дүйнөгө келет. Айтыңыз, кыяш балалар деп эртегеле мына, чөнки белгиле диагноз ушундай, бизде аны кыяш балалар деп эртелер. Һәм гаилелердин 85% аларны бала тудыруу йортларында калдырып чыга. Көз алдыңызга китере аласызбы? 85% да бул мына Султания апа сиз айткан кабыл ите алмаган кишилерге кагылышлуу болуп чыга бит энди, эми. Эми Мүмтен абый, мына сизге балаларын берип кири уйлап кайткан кишилер көпмү? Бейтерев, сиз дүрүс айтасыз. Мен, например, мен шушы диптомда, жогорутар диптомда 50 жыл ишим, шушы кыяш балалар менен. Мен балаларды алам көбүрөөк балалар йортунан. Бизге балалар келет 4 жаштан 18 жашка чейин биз тарбиялайбыз. Бул 18 жаш толгач, андан соң биз аны психбольницага или коебуз, эти-анисе алса инде беребиз андан соң инде. Хазыр указ чыкты, биз бүтүн балабыз менен менде 80 бала, ошол 80 баланын менде 20 ушул Дауны деп айтсак да болот, эми кыяш балалар деп айтсак да болот. Ушул катлы биздин жараткан балаларыбыз. Алар бүтүнүсү коррекционный школага неге кызыл мишага жүрөйлөр, эртеби эле автобуска отуруп иши бүтөлөр, 18 бала эми. Алар кеч менен кайтып келелер абиттан соң. Абиттан соң кайтып келелер да, алар кетелер сабага санаат мектебине, я койда болсо өзүбүздө кружокто, ну алар бийирге бийи жараталар. Алар менен өзүбүздүн сабагына лейсан бар мына. Рамзия ханымдын кызы көрсөтүп уздугуз битеми? Ул лейсан. Биз эле тагын бир кат көрсөтүп, биз эле айланып кайтабыз. Ул лейсан бизге жей күндөрүндө келе, биздин балдар менен ойнуй, аларга мастер-класс жасый, бизге мунча ташы бик моторуна жейге сахна жасап берди. Ушул сахнада концерттер коюлар, Рамзия ханым өзү да келди ул бизге. Ну алар менен ушул катлы акыллуу балалар. Алар мен акылсыз деп айта алмайм.
Шушы балалар белән мин Фердинанд Салаховның концерты булды филармониядә. Моряк биеде безнең ике бала килеп, бөтен Татарстан карап җырлап утырды. Аннан соң Айдар Файзарахмановның үзенең нигене коллектив финалы филармониядә тоже без балаларны күрсәттек. Анда сәхнәгә нәрсә генә алып инмәделәр. Әнә шундый балаларны яңадан күргәннән соң, ата-аналарның менә кире уйлапмы, кабул итепме? Менә шушы дәбет менә шул тизнә кабул итә алмый, кире алучылар күпме менә? Менә мин сезгә әйттем бит, ни, миңа әти әнисе китергәнен белмим дә мин дауларның, ул кыяш балаларның. Мин бала йортына Чаллыдан алам, Казаннан менә бала йортыннан 4 яшь тугач безгә китергән. Эзләп табып килгән. Ә балай балаларны дауны белә. Китересе булса менә Рәмзия ханым сабада бит. Ул сабадан китергән булыр иде. Юк, бер кашанда әтиеңиз китергән. Потому что алар бик тырыш балалар. Алар тегергә безгә менә хәзер без 16 елны нию конкурс уже 300 миллион безнең министрсы конкурс узды. Шуның 3 миллионын безгә бирделәр. Шунда безгә Швенди не Масиевская ачтык име. Без ачтык теге балдан урамда йөрү кагыйдасы йөрсе йөрәтү буенча гай ниләре, теге светофорлар ниләр, алар белә. Ана соң аш су бүлмәсен, столовой дитек аларында пишергә баралар. Бөтен бала анда минем дауны кыяш балалары. Менә Иммундин абый әйтте, биергә яраталар диде. Шолпан ханым тагын нинди менә үзенчәлекле яклар бар? Нинди якларын күбрәк үстерергә кирәк? Кичкенә вакыттан ук кыяш Кичкенә вакыттан ук инде аны 4 яшькә кадәр, 3 яшькә кадәр бит инде без балаларны восприятие дип әйтәбез, слуховое восприятие, зрительное восприятиеларны арттырырга тырышабыз бит инде андый вакытта. Күбрәк балаларны тактиль яктан алга таба алып барырга тырышабыз бит инде. Аннан соң инде әкрен генә шул программаны төзеп, образовательный программа дип әйтәбез инде аны. Шуннан соң инде әкрен генә китәбез алга таба. Менә кайбер әти әниләр бит инде безнең шул кояшлы балалары бар әтин Рәмзия апага рәхмәт яусын шулай итеп кабул итеп Ләйсәнне шулай итеп үстереп җибәргәне. Ә кайсы бер ата-ана бар бит киресенчә балаларыннан кыйынсынып халык арасында күбрәк авыл җирләрендә бит инде ул күбрәк баланы читкә этәреп Менә бу ата-ана проблемасымы, җәмгыятьнең проблемасымы? Моның турында сөйләшербез. Әйдәгез әле рекламадан соң дәвам итербез. Бездән аерылмагыз. Татарстан яңа гасыр каналында таяну нуктасы тапшыру. Без дәвам итәбез. Рекламага китер алдыннан без менә шул дәрәҗәгә килеп җиттек. Инде хәзер ата-аналарның кабул итмәүләре хакында сөйләшә башладык, әйме? Менә бу ул балаларның оялалар, читенсенәләр. Менә каян килеп чыга әлеге ситуация? Бу күбрәк ата-аналардан мы җәмгыятьтән мы сөйләнә? Менә бу баланы җәмгыятькә чыгармауның сәбәбе әти-әниләрнең өлгереп җитмәүлеге дип атыйм мин. Дөресен генә әйткәндә, ни өчен дигәндә, без бит әле социаль зависимый кешеләр. Кеше нәрсә әйтер икән минем балам турында? Бу шундый бала тапкан икән дип әйтер дип. Кеше фикере баланың фикеренә караганда кыйммәтлерәк. Кыйммәтлерәк. Әти-әниләр шуны аңлап бетерми ни өчендер. Аларны иләрендә бикләп яткыралар. Бар шундый әтиеннәр, бала бер нәрсәгә яраксыз булып үсеп килә. Барандыйлар чыкмаганнар, чыгармаганнар. Хәзерге вакытта безнең бу кыяш балалары, бер бала бар безнең гомуми мәктәптә укый. Укый, яза белә инде ул. Әле ул дөресен генә әйткәндә дезорганизатор да безнең бик шундый, бик шук бала, менә дигән итеп. Менә Рәмзия апа сезнең белән килешмәде. Ә җәмгыять җитәрлек өлгергәнме соң әле безнең? Җәмгыятьнең отношениесе, менә Султания ханым әйтеп китте, җәмгыятьнең отношениесе, җәмгыять ул безнең менә балаларның адаптация дибез. Иң беренче гаиләдә адаптироваться итәргә тиеш балалар, аннан соң гына җәмгыятькә чыгарга тиеш. Ләкин менә безнең үстергән чакта безгә бернинди дефектологлар, психологлар, бернинди врачларның ярдәмсез нитмим дә ашуланмагыз. Шулай итеп үстердек без. Безгә садиктан отказать иттеләр, мәктәпкә кертмәделәр безне. Мин өйдә үзлегеннән укытучылар да чакырып карадым, системага каршы чыга алмадым. Ләкин без шушы без әтиеннәр гаепле ди без, әйме? Әгәр дә моны җәмгыять кабул итә алмый икән. Әйтә алмыйбыз, чөнки күршесе әйтә җүләр ди, бүтән әйтә җүләр ди, шундый стереотипка бирелер ата-ана име. Мин бит тоже стереотипка бирелгән им заманында. Но без шуннан чыга белдек. Чөнки беләсезме, кешене гаепле итеп булмый.
керек, иң бірінші ғайыпны өзіңнен табырға керек. Сен болаңа нештеп, сен болаға күші мненесін тоғасың, сенің өзіңнің мненең бар. Шыннанда, мұна шоқ қатқыш бетінде, мұна шушы ғопға дей, хоқиқат бір яқтан қорағанда, шылай бет, шуны да оңлатырға керек. Рәмзия ханым бетінде, сіз районда, ауылда өстірген сіз бетінде баланық. Біздің бетінде барбар шахарда бітіндей башқача қарашы, алар балар бақшаларына ерейлер. Мақсус группаларда бар, ғамендалар, теге общий образовательный ғада ері ол балалар біздің. Алар білен білгішілер шығырләне, логопед, дефектолог, психологлар шығырләне. Айдагіз әлі бір видеоазма қорабызы, ол біздің республикадағы бірден бір мақсус, қияшлы балалар үшін түркім үйіштірған балалар бақшасы. Анар дауым етір біз. В детском саду номер 123 города Казань. Казан шәһәре 123-нче номерлы балалар бакчасында 2-нче ел даун синдромлы балалар өчен махсус төркем эшли. Әлеге төркемгә 3 яшьтән 7 яшькә кадәр 8 бала йөри. Индивидуаль үзенчәлекләрен һәм мөмкинлекләрен исәпкә алып төзелгән махсус программа буенча балалар белән тәрбиячеләр, психолог һәм дефектолог шөгыльләнә. Бакчада кыяшлы балалар өчен барлык шартлар да тудырылган. Әлеге төркем республикада бердәм-бер булып тора. Созданы все необходимые условия. Имамтина абай, әмінә сіз айрым шұғылләнәсізме балалар біле? Олар айрым түркімдәме сіздің? Я болмаса ол бүтін балалар біле бірге өселер ме? Біз 16-шы елдан берлетіп сөйледім, біздің Ямаго самостоятельный жизнь деген программ бар. Біз шонда балаларына 23 яшқа қатты үйретеміз. Біздің анда 30 бала ол программада. Біздің президентіміз мен 55 миллион ақша беріп, биыл бек зорғына здание салдық біз шол ята тұрған балаларға. Қазір бұл ята тұрған балалардың зданиесі бушап қалды. Аңа ремонт керек. Міне 2 миллион ярым министерство ақша береді, бір жерге біз аны түсіп бітіріп, шол дауны балаларына, қияшқай балалар деген дейме, шонда орнаштырамыз шу программа бойынша. Міне 25 жасқа жеткенше, алар уже өздерін өз обслуживаттарға, ошарға, пішіруге сөйледім, бізді тігіп, нетіп, пока шол біздің территория ішінде тұралар. Ну, дальнейші минанда, шамарында, мысабада, рейсінің ішінде планы бар, бірі үрт салып, бүтін өсін бірге орнаштырып, патына бүлінде не психолог енді, міне біз көп үрдік енді Россия бойынша, шетелге де шығып кірдік, андайлар бек көп. Ол тегі дауыны балаларын бейге ораталар. Мәскеуде де бар бет мен оқылып, интернетте 1999 елда театр послушал деген ашылған. Сіз айттығыз, 23 яшке қадар шында болашақлар дейді. Оннан соң сын қоя? Оннан соң енді самостоятельный жизнь болаш, өздері яши оламы, аларын кебітлерге бүйірге үйретелер, өзі кебіттен тавар беріп, карточки біле шиклерін алып. Шылпан ханым, мені 23 яштан соң әрседір өзгеремісің? Мені 23 яшке қадар аларға әлі нендір мүмкіндіклер мұнда да тудырылған. Оннары нинди ярдам бар, бәлки башкаларыгыз да беләдер. Әйтеп үткәнче, 4 яшкә хәтле бу балаларга күпме бирә алабыз, шуның хәтле бирергә кирәк. Менә шул вакытта күбрәк бирсәк, ул алга таба алар бик яхшы кешеләр. Алар үз-үзләрен ашарга да пешерәләр, магазиннарга да йөриләр. Шуңа күрә менә бер әйтәсем килә, атаны хакында булды бит әле. Бу синдром дауны балалар күбрәк асоциаль гаиләдә туа бит. Бәлки менә шуңа бүгенге көндә бик аз яхшы гаиләдә туган, менә Рәмзия ханымга рәхмәт, бик зур рәхмәт сезгә, сүземдә юк. Ну, мондый ата-аналар әз бит, күбрәк асоциаль гаиләдә туа андый балалар. Может, шунда да ягын безнең сәбәп барды. Шунда ул гаилә белән эшләгәннәр белән. Ага, ясен. Асоциаль гаиләдә тумый ул балалар. Менә дигән яхшы гаиләләрдә күп кенә балалар, шунда кыяшлы балалар туа. Дөресен әйткәндә. Менә мин үзем балалар бакчасында эшлим, эшләгәндә имә, җирне безнең гомуми группага кыяшлы бала. Кыяшлы бала беренче килгәндә аны ничектер икенче төрлерәк кабул иттеләр, әтиәниләр дә балалар да. Ә соңыннан ул бала 20-дер йөрергә өйрәнде. Һәм шул группадагы төркемдәге балалар шушы баланы карый башладылар. Ул шуларга тартылды. Шуны мөхит тудырганнар. Шундый мөхит тудырды. Монда бит инде тәрбиячеләр дә бөтен эш эшләй. Кешегә хәтле тәрбияләргә кирәк, көчне күбрәк бирергә дигән практик, кыда мин уздым, шуңа күрә практик яктан аңлатып китәм. 4 яшьтә мәсәлән мин беләйсән әле тәпидә китмәгән ие. 4 яшьтән аннан соң белән туганнан бирле сезнең белән нәрсә эшләдегез? Бик авыр булды хәле, бик авыр йөри алмадым, мышцалар да слабый булды, сезнең врач булгач беләсез. Бик сильнейший гипотонус ие. Сөйләшә алмады, 7 яшьтә беренче сүзен әйтте. Ләкин
бір нюанс бар. Балаларына ана өзінің правасы бар. Біздің Лейсен, мәселен, менің қолынан шетеклеп, әйдесен мұнда бар, тігінде бар түгіл. Ол бір ара бек қаты тазарып алды біздің. 25 кило ортық вес жетті, 17-18 ешті. Шуннан соң ол мен айтты, әне еде фитнес қауып бар мені, фитнес қа. Мен мұны проигнорировать еттім, шынки мен тоже стереотип табид. И бұл бала қорым да жекмішеке килоға жеткен бала қоя фитнес қа. Оппардым, шуннан берлі қойтқан жоқ. 4 ел ярым, өзінің тілегі білен. Әне мен тренер боласым келе дейді. Хәмей трекер ғыл ябыққан, шылай бұл? 25 кило весім ташлады өзінің. Бүгінгі күнді де отнаға штапқыр тренажерный залға ере рахмет Азат Василовичқа тренерға. Ол ана өзінің боласы кібік шында етіп, яқшы етіп мұғалемеді біздің бік яқшы кішілер елімізді Аллаға шүкір. Субхан Алла, Рәмзе апай, әйдә гізәлі видео азманы қарап ұзық, бұш сөз болмасын, әнар давам етірбіз. Бірінші ұран. Бұл әрімізе басылап кетсай, сіздің көп мұйды қазір жүмілер? Біздің мұна шушы международны фестивальлерді, инклюзивны фестивальлерді актив қатнашамыз түрлі проектларда. Лейсеннің дуэт солнышке қам өзінің шақсан 7 гран-прие бар бүгінгі күнді. Ол Австрия, Словакия кеңдіклерінде де бірінші ұран қам күміш медальларға лайық болды. Бүгінгі күнді актив теннис, настолный теннис ойнай, пауэрлифтинг білен штанғы көтере ятып, қам становой штанғы дейміз. Сіз құзан ұлса кетіресіз мұмын, бізді қорап ұтырушы әттен елерді, мұнан құлда химиян құтышылай бұл. Бізді қар панеделік пәтнеці өзімнің двайрдың өпам ветеран ұқтышаны ұқыта. Ол мотор литература ұқи башлады. Шынки біз мәктеп болмады, детсат болмады, біз түрлі яқтан развивать етеміз. Бүгінгі күнде ол Strong by Zumba, хам танцевальный Zumba фитнес программаларының лицензированный инструкторы. Россияда бірінші Down синдромлы Лейсен біздің шушынды өрлерге ерешті. Ол Мәскеуде лицензия оқып алды. Хам бүгінгі күнде сәлеметлігі шекленгендерге Қозанда мастер-класслар көрсетті. Down синдромлы балаларын шақырабыз, қияш балаларын хам Собада, Юлбат ауылында сау сәлемет жігітлер деп айтмаймын, ауыл апалары, қызлар аңа занятиеға ере. Собада хам ел күні біз зумба мастер-класслары. Ол өзі сәлеметлігі шекленген болуға қорамастан, ләкин аның әйтелер бит, люди не с ограниченными возможностями, а безграничными. Хәрбір Down синдромлы бала, хәрбірсі өзі талантлы. Өз вақытында шушы талантны көріп алырға керек, хәм развивать етерге керек. Отананың тұп бұрышы. Біз шушыны ішледік, елғышмадық. Әміне әйтесім келе шушы балалары қайтушы отаналарға. Өз балаларыңа ашанырға керек, өз-өзіңе. Конечным итоге дейлеріме, диагнозың Down синдромлы ма, или юқ ма, сенің оқырғы тұрмыш юлында сенің, сен бәхетлі ешедің ма, юқ ма, шулғына бек важны мүхим болашақ. Мен шушыны ойласалары, мен дин әхілеріне деген обращаться етесім келе. Шынки, ең бірінші дині біз шушы балаларыны йоқласындары. Шынки, Down синдромы бүгінгі күнде әлі ол проблема хәл етілмеген. Проблема деп айтырым, задача. Менім үшін ол задача. Шынки, біз бұны проблема етіп қорамадық, задачаны шешіп келеміз. Біз кіші негатив айтса, біз позитив рухтан. Бүгінгі күнде социал шелтерлерді актив отырам, түрлі проектларда қатнашамыз. Міне, Мәскеуде фотовыставка бола, 7 апрель күні Лейсен онда участвовать етеді. Түрлі фестивальдерге шақыралар. Бұшын онда шындай өрнек көп мы кішіге шылай бет. Ну, әлбетте, бұ дәрежеге жетір үшін көп кіне балаларыны кішкенеден бетәлі тағын өстірірге керек. Шылпан ханым, бүгінгі күнде біздің мына шушы проблема білен күзге күз ұшырашқан ата-аналарға нендей кеңесшілер әйтір едіңіз? Кеңесшілеріміз шол болар еді. Міне, мен дефектолог боларақ, ең бірінші ата-ана дефектология бойынша баланы алып кетсірейді. Алар ең бірінші баланы сүйлештірем деп тұраша баршы, логопедқа алып кетелер. Бұл шырақта башта баланың оқыл,
нин восприятиялар мышлыйлар алга таба жибергеч кенә ул вакытта инде үзенә үзе кереңнән нары телдә эшләп башлый. Сәламәтлек саклау министрлыгы мәгълүматларына караганда 581 кеше теркәлгән. Безнең республикабызда 492 диспансерлы учетка теркәлгән. Ә башкалары кайда соң? Димәк, әлегә кадәр күпләр әле башкалары әле чыкмаган. Чыкмаган булып чыгасы таня апа менә. Менә бу бүген безне караучы ата-аналарга шулай ук нинди киңәшләр бирер? Әлеге ауру белән җәмгыятькә яраклашуда нәрсә таяну нуктасы булырга тиеш ата-аналар өчен? Таяну нуктасы булып әти-әниләрнең үзләренең балаларын нинди бар шулай иттереп кабул итеп, һәм инде ничек иртә баланы дөньяга чыгаралар, шул кадәр әйбәт булачак. Адаптация, социаль адаптация. Безнең бит инде хәзер бар адаптированный программалар алар өчен махсус эшләнгән программалар. Ятмасыннар иде бикләнеп, чыксыннар иде дөньяга. Ялмасыннар балаларына. Әйтеп чыгарга кирәктер, көтеп торганчы. Алар бәлки ишетерләр, анда күршеләре бар аларның. Миңа калса, эзләп тә чыгарга кирәктер. Алар бит инде кайда да булса, безнең социаль челтәрләрдә дә шулык менә Рәмзия апага гына алар аны Инстаграмда тапсалар да, инде ничектер юллар ачыла башлый, шулай бит Рәмзия. Балаларга үземнең менә социаль челтәрләрдә утыруның төп максаты итеп шуны куям. Әгәр безнең Ләйсәннең премьеры хотя бы 5 балага семьяда калырга ярдәм итә икән, бу безнең өчен иң зур бәхет. Миңа авыр булды, ә мин аларга ярдәм итәргә телим. Миңа бик күп илләрдән язалар, без Фейсбукларда, контактларда бик актив утырабыз, бөтенесенә өлгерергә тырышам, чөнки мин аларга ярдәм, чын күңелемнән ярдәм итәсем килә. Рәмзия апа, бик зур рәхмәт бүген вакытта безгә килүегезгә, һәм чыннан да күп әтиәниләргә бу шундый зур үрнәк булып тора, чыннан да бер-беребезгә һәм балаларыбызга карата мәрхәмәтлерәк булыйк дигән теләктә. Сау булашабыз, исән-имин булыгыз.